Здравствуйте, ребята! Слышите меня, да, ребят? Приветствую вас всех! Тема нашего урока, мы с вами на прошлом уроке начали знакомиться с произведением «Восхождение на Плаху», произведением Чингиза Айтматова. Гүлзира Анартаева қаламыздағы нөмірі 9-шы лицейде орыс тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі. Қазіргі кезде қаладағы карантин режиміне байланысты шәкірттерге сабақты қашықтан онлайн режимде өтіп бағалап жүр. Педагогика саласында 32 жылдық тәжірибесі бар ұстаз, бұдан бөлек білім саласының жаңа жүйесіне сәйкес біліктілік аттестациясына дайындығын пысықтауға көшкен. Қазіргі таңда енді мен педагог зерттеуші санатында жұмыс жасап жатырмын. Алдағы уақытта аттестация болады, квалтест болады. Соған педагог шеберге өзімді сынап көрген дегенім. Енді ол үлкен жауапкершілік, сондықтан үлкен дайындық керек. Қазіргі уақытта кітапты оқып, қайтадан ескі кітаптарымды оқып, жаңа технологиямен жұмыс жасап жатырмын. Юстадиге кіріп, қатемен жұмыс жасап жатырмыз. Мемлекетіміз үлкен, бізге мүмкіншілік жасап жатыр. Жалақымыз көтерілгені, ол біздің еңбегімізді ескергені. Енді ел аумағында педагогтардың мәртебесі ғана емес, жалақылары да едәуір өседі. Анығы, педагог мәртебесі туралы заң аясында биыл 42 айынан бастап үстемақы алу мүмкіндігі туып отыр. Шымкент қаласы білім басқармасы басшысының айтуынша, енді биылдан бастап тек білім ұйымдары ғана емес, мектепке дейінгі балабақшалар, колледждердегі ұстаздар, жоғары санаттағы педагог зерттеуші, педагог шебер, педагог сарапшы секілді дәрежелерді еншілей алады. Бұған дейін мұндай біліктілікке деген мүмкіндік 5 жылдық тәжірибесі бар педагогтарға ғана берілсе, енді өз сауатына сенімді ұстаздар да тестке қатысып, білімін дәлелдей алады екен. Педагог зерттеушіге, шеберге, яғни өзін ұсынған педагогтар 45-50% көлемінде айлық жалақысын бірден өсіру мүмкіндігі туындап отыр. Тек қана педагогтар емес, кез келген білім мекемесінің де бірінші басшылары өзінің сол басшылығына қатысты, пәніне емес, мектептің директоры өзінің білімін 100%-ға жоғары санатқа дәлелдейтін болатын болса, тесттен өтіп, айлығы 2 есеге дейін артық айлық жалақы алуға құқысы бар. Бұл министрлік бекіткен аттестаттау рәсімі ұстаздары үшін маусым, шілде, тамыз айларында өтсе, білім ұйымдарының бірінші басшылары үшін 42 айына жоспарланған. Айта кетейік, бүгінде миллионды қала Шымкенттегі білім мекемелерінде 27 мыңнан астам педагог бар. Ал осынау тестілеуге қатысуға әзірге оның 4378-і ғана ниет білдіріпті. 3526-сы мектеп мұғалімдері. Ал жоғары санатты дәлелдейтін осы аттестаттауға директорлардың 100% қатысуы міндеттеліп отыр. Мөлдірбекеева, Ерлан Бексайдов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.